Айгүл Досмағанбетова Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының түлегі. Өнересінің айтуынша, балалар әнінің өз деңгейінде насихатталмай келе жатқаны балабақшалар мен бастауыш сынып оқушыларына арналған әдеби музыкалық журнал шығаруға түрткі болды. Журналдың алғашқы шығарылымы 2012 жылы жарыққа шықты. Басылымның негізін қалаушыларының мақсаты заманауи балалар музыкасы мен ән мәтіндерін қалыптастыру. Осы тақырыпта еңбек етіп жүрген ақын-композиторларға рухани қолдау көрсету. Өскелең ұрпақтың музыкалық таным түсінігін кеңейту. Это было достаточно трудно, но это было очень интересно. Журнал шығару қиын болса да, біз үшін өте қызықты. Талмай еңбектенудің нәтижесінде мерзімдік альманақтың бүгінде 100 шығарылымы жарыққа шықты. Оның әрқайсында балаларға арналған дайын әндер мен музыкалық сүйемелдеулер жазылған. Сонымен қатар өлеңдер мен ұлттық салт-дәстүрге құрылған дайын сценарийлер мен жұмбақтар да бар. Осы журналды жарыққа шығарудың арқасында мен көптеген талантты ақын, сазгерлер мен суретшілер мен таныстым. Сондықтан өзімді бақытты санаймын. Баспаға шыққанына 8 жыл болған журналдың оқырмандары мен жаздырып алушылары бүгінде көбейді. Себебі журнал республиканың өңір-өңірлеріне тарайды. Оған балаларға арналған өлең мен музыка жазатын 20 шақты ақын-сазгердің туындылары енген. Осы уақытқа дейін журнал арқылы балаларға арналған 300-ге тарта әні, нотасы мен, мәтіні мен, аудио нұсқасы және әуені мен жарыққа шығарылды. Раз в 3 месяца выходит он. Журнал баспадан 3 айда 1 рет шығады. Бүгінде шамамен 500-дей тұрақты оқырманымыз журналды жаздырып алады. Олар негізінен балабақша тәрбиешілері мен музыка мұғалімдері және балаларының шығармашылық қабілетін дамытуға ден қойған ата-аналар. Журналдың бірден бір ерекшелігі оның орыс және қазақ тілінде болуы. Дисктерімізде балалардың тәтті ұйқыға батуына арналған музыка жазылған. Сонымен қатар түрлі мерекелік бағдарламаларға арналған сценарийлер де бар. Зерек Ботақан әдеби музыкалық журналы облыстық Алтын қалам байқауында үздік баспа деп танылды. Айта кетейік, бірегей журналда оның негізін қалаушы Айгүл Досмағанбетованың 100-ге тарта авторлық әні жазылған. Бибінұр Амырханқызы, Дархан Сағын, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.